Қостанай облысы тұрғындарының депозиттерге салым жинау белсенділігі артқан. Бүгінде екінші деңгейлі банктердің депозиттерінде 480 миллиард теңге жинақ бар. Соның 356 миллиард теңгесі халық ақшасы. Сауда-саттық өкілдері де тұрғындардың теңгесін оңды-солды шашпай үнемдеп ұстайтынын аңғарған. Пандемияның салдарынан секем алған тобыл өңірі ақшаны қалай үнемдеуде, өңірлік тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Пандемия басталғалы бері халықтың ертеңгі күніне үміті емес үрейі басым боп тұр. Мұны алдымен жылды қорытындылауға көшкен қаржы саласының мамандары байқады. Тобыл өңірі тұрғындарының екінші деңгейлі банктерде депозит ашуы көбейе түсті. Облыстағы 13 банктің филиалдарындағы депозиттік салым сомасы өткен жылмен салыстырғанда 11%-ке артық, ал 2018 жылдағы жинақтан 22%-ке көп. Наконец, ноября текущего года депозитная база банков области. Биыл қараша айының соңында Қостанай облысында жұмыс істейтін екінші деңгейлі банктердің 13 филиалының депозиттік базасы 476 миллиард теңгені құрады. Оның 1/4 бөлігі кәсіпорындардың депозиттері, ал қалған қомақты бөлігі, яғни 356 миллиард теңге тұрғындардың салымдары. Салымшылардың басым көбі жинағын ұлттық валютамен сақтағанды жөн санайды. Депозиттердегі ақшаның 78%-ы төл теңгеміз. Яғни қостанайлықтар ұлттық валютада 371 миллиард теңге, ал шетелдік ақшамен 104 миллиард сақтап отыр. Тұрғындардың айтуынша, карантиндік талаптарға сай той томалақ өткізуге шектеу қойылғалы бері сый-сияпат жасаудан, киім-кешектен тиын-тебен үнемдей бастаған. Тарта жесең тай қалар демекші, артылған қаржыны артқа сақтауда. Ақшаны үнемдеп неге керек затыңды аласың ғой, үлкен керек қаражатыңа жұмсайсың мысалға. Машина алуға, үй алуға. Балалар депозитке салып, жинап жүреді ақшаны. Мен соларға сенем. Биыл сауда орындарында әсіресе кәде сыйлар сататын дүкендерде өткен жылдардағыдай халықтың қарасы байқалмай, кәсіпкерлер табысымыз азайды деп отыр. Покупательская способность вообще, практически на нуле. Дүкенде жалпы қалада сәндік бұйымдардың саудасы өте нашарлап кетті. Халық ақшаға жиған тергеніне ұқыпты қарайды. Немшел бұрынғыдай онды солды жұмсамайтын болған. Тобыл тұрғындары үнемделген ақшасын депозитке сала бастағаны белгілі. Депозиттерге ақша жинау белсенділігі бойынша Қостанай облысы республиканың аймақтары арасында Павлодар және Ақтөбеден кейінгі 3-ші орында. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен бизнес арнасы, Қостанайдан.